Астананың туған күні аясында ұйымдастырылған шаралар қызықты өтуде. Халық әсіресе Хан Шатыр маңындағы мыңжылдықтар тоғысында атты көшпенділер ауылына көп жиналды. Қазақ халқының тарихынан сыр шертетін орынға бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев та барды. Мерекелік шара кешке дейін жалғасады. Қазір ол жерден біздің тілшіміз тікелей байланысқа шықты. Сәуле, сіз эфирдесіз. Қала тұрғындарының көңіл-күйі қалай? Рахмет, әріптестер, қазір Астана күнін тойлаудың бір жылы бір жылына ұқсамайды. Жыл өткен сайын мерекелік шаралардың деңгейі де жоғарылап келеді. Халық оны тамашалау үшін арнайы өңірлерден, тіпті шет мемлекеттерден келіп жүр. Биылғы той тіпті ерекше, себебі Астана 15-ке толды. Айтулы күн қазір дүркіреп өтіп жатыр, тіпті екі күн бойғы нөсерлеп жауған жаңбырда кедергі келтіре қойған жоқ. Бүгін күн ашық, ел жұрт демалып жатыр, сондықтан болар мерекені тойлап жүрген қала қонақтары мен тұрғындардың көңіл күйлері де көтеріңкі. Қазір менің жанымда осы Астана күнін мерекелеп жүрген Ғалия есімді әжеміз тұр. Біз ол кісіні сөзге тартқан едік. Ғалия әже, сіз қайдан келдіңіз және қандай өнер алып келдіңіз Астана мерекесіне? Мен Астана мерекесі құтты болсын. Бұл Астана мерекесі, мен өзім салт дәстүр әдет ғұрыпқа жетікпін. Және мынау киіз үй жабдықтау, тоқу, бөпектеу, шашақтау, басқұрлар тоқу, қазақы кілемдер тоқу, киіз басу, жүн түту, жүн сабау, ұршық үйіру, қазақтың басынан өтіп кеткен ілгері біздің ата бабамыздан қалған барлық салт дәстүрдің шеберімін, жетікпін. Сол өнерімді көрсетуге мен осы Астана қаласының тойына шақырумен келгенмін. Енді келіп халықты қуандырып өнерімді көрсетіп жатырмын. Мына қолыңыздағы ұршықты танып жатқан жастар бар ма? Жастар бар, өте көп. Енді шынын айтсам, осы тойға келген кісілердің жартысы осы ұршықты ертіп қасыма суретке түсіп кетті. Бұл не нәрсе деп сұрап жатқандар да бар, түсініп жатқандар да бар. Өте қуаныштымын тойға келгеніме. Әңгімеңізге рахмет. Көшпенділер ауылы шарасы 4-ші шілдеде басталған болатын. Бұл әлі бір күн жалғасады. Яғни, құрметті көрермендер, сіздердің көшпенділер ауылын тамашалауға әлі 2 күндей уақыттарыңыз бар. Бұл жерде қазақтың спорттық ойындары мен түрлі қазақтың дәстүрлі ойындары, ұлттық музыкаларынан сыр шертетін түрлі шаралар болады. Келіңіздер, көріңіздер. Әріптестер, мендегі әзірге осы. Сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Сәуле, бізбен тікелей байланыста болған тілшіміз Сәуле Алдамұратқызы.